Ассаламу алейкум, көрсетуіміздің қадірлі ықыласментлері. Ассаламу алейкум, көрсетуімізді тамашалай бастаған әзіз замаласлар. Басланып отырған әжайып күнді сіздерменен көрсетуіміз арқалы көрсетіп тұрғанымыздан қуаншылымыз. Ана диярымызда басланып отырған жаңа күн, хар біріңізге құтлы мүбәрек болсын. Жаңа күн бұл жақсы ниетлер, алға қарай талпыныслар, жаңа ережелердің орындалуы. Демек, бүгінгі күн ережелестірілген істеріңіз толығыменен орындалуының тәріптарымыз. Басланып отырған жаңа күн мазмұлы өтіп, табысларға толы болсын деген жақсы тілектер қанатында. Ассаламу алейкум, Қарақалпақстан көрсетуінің кезектегі санын сіздің назарыңызға ұсынбақшымыз. Мархамат. Дүнияға келген нәрестенің жетік инсан болып жетуінде ана айтқан әйеудің ахметі үлкен. Бесіктегі нәрестеге жақсы тілектерін тілеп, оның келешегіне байланыстырып айтқан ана әйеуінде өзгеше бір әжайып сыр бар. Хайу сондай күш құдіретке ие. Ананың мехріменен айтылған қосық баланы тыншыландыруменен бірге оның жүрегіне жылылық сезімдерін құяды екен. Білесіз бе, жасы үлкелеріміз соны айтып өтеді, сол ананың хайуындегі даналық сөздерді естіген нәрестенің қалбы таза, ал рухи дүниесі болса бай болып өседі екен. Бала тәрбиесінде орны айрықша болған бесік жыры, яғни хайу, неше әсірлерден берілі келатырған милли мирасларымыздың бірі. Әлбетте, дұрыс айтасыз, студиямыздың бүгінгі мейманы болса, осы мемлекетімізде өткеріліп келатырған әлі атанғауының жеңімпазы Захида Өтемұратова. Захида апа, студиямызға қош келіпсіз. Таңлауда жеңімпаз болғаныңызбенен құттықтаймыз. Сіз неше жылдардан берілі таңлауларға қатынасып отырсыз. Әр бір таңлауларға қандай жаңалықтармен барасыз? Таңлауларға барадан алдын көп таярлықлар болады. Бұл таярлықларда біз өзіміз айу айтқан ана болғанымыз бенен, бізге еліде алдымыздағы аналарымыз бар. Үлкен абырайға ие болған, айудың өзінің жолын білетұғын, айуды айтқан уақытта қандай ақылыларменен, балаға қандай жағымлы хауазларменен айтатұғын апаларымыздың алдынан өтіп, апалардан сырласып, солармені ойласып, солардан үлгі алып, көп таярлықлар менен шығамыз. Себебі бұл тек бір айу айту менен біздер таңлауда орын ала алмаймыз. Оның айу айтудың тәжірибесі, айту жолдары қала берсе, балаға деген ықыласы, аналардың қалай отыру керек, қалай айу айту керек, ол балаға бесікке салғанда қандай қылу керек, оның жолларын үлкен мама аналарымыз біледі. Біздер солармен сырласқан халда, солармен ойласқан халда таярлықтарды көріп, жасыл көлдердің жолларын үйреніп, көп таярлықтармен барамыз. Негізі дұрыс бұл таңлаудың жылда болып отырған таңлау, бірақ биылғы таңлау бұл жеке айу айту деді. Жеке атқарушы болғаннан кейін бұл таңлауда бес қатынасушыдан барады екен. Біздер бұрынғы таңлауларда барған, бұдан бір-екі жыл алдын барған таңлауымызда айу айту, қыз ұзату бұл ішіндегі композиция болып барып, Қарақалпақтың атынан екінші орынды алып қайтқан құса алып қайтуға мәсар болып едік. Ол таңлауымызда аналарымыз, аналар күйлегенде, әлі аналар күйлегенде деген таңлау еді. Ол таңлауымызды көпшілік болып Қарақалпақтың атынан барып, екінші бұрынға мәсар болып келдік. Қар жылы осы таңлауға қатынасып, тәжірибелерді арттырып, келатырсыз. Енді биылғы таңлаудың өткен жылғы таңлаулардан бір өзгешелік тәріптері болды ма? Бес қатынасушыдан ібарат болып, әр облыс өз алдына екен. Біздерден алдыңғы вилаят өз алдына барып қатынасып кеткен, біздер тек Қарақалпақстаннан, Қарақалпақстан Республикасынан бес адам қатынасып, бесеуіміздің атқару шеберлігіміз, бесеуіміздің айтқан қосығымыз сол айу. Бірақ айту жолларымыз басқаша, сөздерім басқаша, һәм сахнадағы біздердің атқарушының шеберлігімізге қарай бес қатынасушының ішіне бірінші орын алуға мәсар болдым. Бұрынғы таңлауымызда айырмашылығы композиция.
сол композицияның ішіне жәнеген алды, енесі, енесі ол келінге қалай бала беске бөленеді, ол бөленемен дегенше қандай алда оны баланы қалай жатқызу керек, қандай болғанда оған хайу айту керек, сол жолларының бәрін айтатығын енесі болу керек еді. Енесі үйреткенен кейін барып келім хайл айтатын. Бұл таңлауымыз, ондай композиция жөнінде бармаған, бұл тек жеке атқарушылық шеберлігін белгілеп алатын таңлау екен. Содан айрықшалығы бар. Хайу айтқанда бұл балаға мехір беру, бұның және жағымлығы балаға айтуы, және балаға бұрыннан келатырған ата-бабаның сөзінен қалған, ауызекі сөзден шыққан сөздерменен айту, бұл ананың жүрегінен толқып шыққан балаға деген мехірі, баланы қалай жолла, енді бұна әсте жағым дауыспен айтуы, балаға мехір беруі, хайуды айтқан уақытта ітібарлы болуы, соларының бәрі ішіне қамтылған, һәм ана қандай болып киіну керек. Бұрынғы аналарымыздан келатырған дауамшы, сол аналарымыздың бесікке баланы бөліп болғаннан кейінгі жабуы болады ғой бесіктің. Сол аналарымыздан қалған құрақтан тігілген жабу болу керек. Сол ата-бабамыздың мирас болып қалған жабулар менен және сол миллилік киім киюі, һәм сол жердегі бесікті шайқап отырып қосық айтқандағы әммесі сол бес шарттың ішіне жәмленген. Захида апа, міне осы таңлауға барып, қандай хайу айттыңыз? Сол таңлауда айтып берген хайуыңызды міне осы орында біздің де есіткіміз келіп отыр. Мархамат. Айнанайым аппағым әй, қызла киген қалпағым әй, қатарыңнан кем болмай әй, ашылғай балам бұл бақтың әй, қатарыңнан кем болмай әй, ашылғай балам бұл бақтың әй. Хайу, хайу, хайуым әй, ашылғай балам бұл бақтың әй. Айнанайын құлыным әй, қызлар қойған тұлыным әй. Ақтамағың бүлкілдеп әй, сайрағай бағда бүлбілім әй. Ақтамағың бүлкілдеп әй, сайраған бағда бүлбілім әй. Хайу, хайу, хайуым әй, шақты берер жолды шамай. Хайу, хайу, хайуым әй, шақты берер жолды шамай. Рахмет, Захида апа. Құрметлі жас аналар, сіздерде бұл хайюды үйреніп қойғаныңыз мақұл деймін. Осындай қылып хайю айтсаңыз, әлбетте бесіктегі нәресте мейірімді болады. Хайюдың ахметі жүда ұлы. Бұл бесікте жатқан бала таза болады, және тыныш ұйқылайды, жақсы көседі. Хайю тыңлаған бала ватанға деген сүйушілігі, ата-анаға деген мехрі, қалай берсе туысқан туғанларға деген, әркімге деген мейірімі күшлі болады, мейірім шапәтлі болады. Бұл хайюде ана бала шайқап отырып, оның өмірде бір белгілі инсан болуын, сол қосыққа қосып, хайю айтқан уақытта алдына қойған мақсатларын, ватанға керекті инсан болуын сол сіңдіріп барады да баланың миіне, сол затларды. Сол айтқан сөздері орынланып, халықтың арасында сол баланың бір үлкен азамат болсын, бақытлы болсын, өмірге керекті бір инсан болсын деген сөздерменен, шынкеуінен ана хайю айтады. Захида апа, аз бүгінгі күнде жасыратын жоқ, көпшілік жас аналарымыз хайю білмейді десек те болады. Сол бесікте жатқан бөпені ұйықтатар уақытында телефонда қосықтар қойып, ұйықтататында жағдайлар ұшырасады. Бұған сіздің пікіріңіз қандай? Телефонда естірген қосықтан гөрі
өзінің кеуіліне шыққан, өзінің жүректерінен, мехрімеден шыққан бұл хайу айтса, бұл жүдек орынды болады. Әлбетте жасаналарымыз үйреніп қойғаны жақсы. Тәубетімізді дауам еттірсек, сіз тек қана хайу атқармастан көплеген халық намаларын, қосықларын атқарып келгенсіз. Бүгінгі күнде қандай жұмыстармен бәндісіз? Мен қазіргі уақытта Түркіс қалалық мәдениет орайында балалар драма төңірегінде жұмыс істеп отырмын. Көплеген таңдауларға қатынасып жүрмін. Захид апа, хайу айтқан ауазыңыз бәлендте болсын. Әйемнен кетірген ата-бабаларымыз дәстүрлерін, милли мирасларын келешек әулетке үйретіп, оны үгіт насихатлауда сізге күш-қуат, табыстар тілейміз. Рахмет. Зүлқұмар, жұртымыз жамалы күннен күнге шырайланып, тұрмысымыз абадан, әрбір атқан таңымыз тыныш атпақта. Әр кім өзі қалеген оқу орнында оқып, кәсіп таңлап минет етпекте. Сондай тыныш тұрмыста күтілмегенде бақытсыз хадиселер, тосынлықлар, әр қилы кеусіз жағдайлар болып қалуы мүмкін. Дұрыс айтасыз, бұндай жағдайларда адам бірінші нәубетте өзін құтқаруы һәм атыраптарға жәрдем көрсетуі тиіс. Бұл тек қана айрықша жағдайлар басқармасында істеп отырған қызметкерлердің вазифасы болып қалмастан, һәм менің вазифасы болу керек. Хадиселердің алдын алу бойынша мәкеме қарханаларда, оқу орындарында, мектептерде әр қилы жарыстар, таңдаулар өткеріліп тұрады. Демек, бүгінгі көрсетуіміздің меймандары Нөкіс қалалық 31-ші салы қайнекелестірілген мемлекеттік ұлыма білім беру мектебінің дене тәрбиесі мұғалімі Замир Абутов, һәм міне осы мектепте шөлкемлестірілген жас құтқарушылар клубы, Жайхун командасы ағзалары Азада Жақсымұратова һәм Мадина Алламұратова. Бұл команда жақында ғана Өзбекстан көлемінде мектептер арасында өткерілген жас құтқарушылар таңдауының жеңімпаз командасы есепталады. Студиямызға қош келіпсіздер. Атынан көрініп тұрғандай, бұл жарыс шаққалықты, епшілікті, һәм әлбетте білімді талап етсе керек. Әлбетте. Әрбір оқушы өзісіне істеу керек, шаққалық епшілік талап ету үшін шынығылар уақытында келу керек. Мәселен, айтып өтетін болсақ, 5 этап бойынша өткерілді. Бірінші этап тосқауыл арасында өткерілу, екінші этап сұрау жауап, айрықша жағдай бойынша су тасқын болғанда, жер сілкінгенде insan жолда кетіп жатқанда авария аптығы қаратылар оған кезде кейінгі этап 5-ші этап жоғарға шығу арқын жұмар жәрдемінде сол 5 этап бойынша қатынасты оқушыларым 5 этап бойынша да жоғарғы балаларды алып бірінші орынды иеледік. Һәм Қазақстан Республикасына жолдама алдық. Қазіргі уақытта мектеп оқушылары демалысқа шыққанына қарамастан біз шынығуларды алып барып жатырмыз. Шәкіртлеріңізбенен сөйлессек, жарыс қалай болды, һәм қайсы шарттар сіздерге қиыншылық тудырды? Жарыс шыда қызғын түрде болып өтті. Біз қарсылас командаларымызбенен біргелікте бір жерде болып, бірге достастық, һәме шартке біргелікте командамыз ағзаларыменен біргелікте қатынастық. Бұл 5 шарттың көбісінде біз команда ағзаларымызбенен біргелікте һәмеміз жоғары балл алуға мәссар болдық, һәме біргелікте болғаны үшін алдағы бірінші шартлардан басап, біз жоғары балларға ерісіп, жоғары нәтижелерде жүрдік. Демек, ешқандай қиыншылық тудырмады? Қиыншылық тудырмады, себебі өткен жылы Ферғана Уәлаятында болған жарыста біз команда ағзаларымызбен бірге қатынасып, сыйлы үшінші орынды алуға мәссар болған едік. Сол себепті сол жарыс бізге тәжірибе сынауы ретінде болды. Соның үшін осы жарыс бізге онша қиыншылық тудырған жоқ. Демек, тәжірибе арттырып қайттыңыз. Тәжірибе арттырып қайттық. Көптеген қиыншылықтардан өтуіңізге жәрдем берді. Әлбетте, бұның үшін ең бастысы сенім керек. Әрбір қатынасушының өзінің сол мойнына жүктелген вазифалары болса керек. Дұрыс, әлбетте. Командамыз 8 адамнан құралған болып, 3 қыз, 5 бала қатынасады. Ең бірінші медициналық жәрдем. Бұда жәбірленушіні, мысалы, аяғы сынған болса, оны бірінші жәрдем көрсетіп,
медициналық жәрдеміне қоңырау етемен дегенше, ол жәбірленушінің теке өмірін асырап қалу. Оған дәрі қандай да басқа да заттар беруге болмайды. Мәселен, суда шөгіп бара тұрған адамға ең бірінші нөбетте қандай жәрдем көрсетуіміз керек? Суда шөгіп бара тұрған адамды бірінші көріп, өзіміздің қауіпсіздігімізді біліп алуымыз керек. Сөйтіп оны жәбірленушінің арқасынан барып судан шығарып алуымыз керек. Хам оны тыншандыру үшін оған сөздер айтып, оны тыншандыруымыз лазым. Хам аузындағы суды шығарып, оны текші жерге жатқызып, жасалма дем беріп, хам жүрекке массаж беріп, оны жәбірленушіні өзінің жағдайына келемен дегенше, оған бірінші жәрдем беріп тұруымыз керек. Хам тез жәрдемге қоңырау етіп, тез жәрдем келемен дегенше, оны тыншандыруымыз лазым. Сол жарыс тауында осындай шарттар болды ма? Әлбетте, біздерге сөккенде, күйгенде, хам жер қимылдағанда жағдайлар болды. Сол жағдайлар бойынша төреші ағзалар біздерді бақылап тұрды. Сол сәтте біз ешқандай қателерсіз команда ағзаларымызбен біргелікте осы сәттен жоғары балалармен өттік. Сонымен жарыс тауамында қарсылас командалардан сіздерді көбірек қайсы командалар хайран қалдырды? Сол жарыс тауамында біздерге Ферғана уәлаяты менен Андижан уәлаяты біздерменен теңдей болып жүрді. Әмде біздер олардан алдыға өтіп кету мақсатында еледе жақсы таярланып, жоғары балалар алуға мәссар болдық. Мәселен, айтып өтетін болса, өткен жыл Ферғана уәлаятында өткерілді. Бұл жарыста сыйлы 3-ші орынды алып, 1-ші орын Ферғана алды. Сол кеше болып өткен Нүкіс қаласында өткерілген жарыста да Ферғана бізбен қарсылас команда мүнесебетте барды. Біздер бір ашқа ұпаймен төмен бағанада болып қалды. 2-3 орынды Науаймен Наманган қаласы алды. Бізге өзімізді көп шынығыларды істеп, 1-ші орынды алған ерістік. Міне осы жарыста сіз сыйлы 1-ші орынды алғансыз. Енді осы басқа, яғни осы жарысқа қатынасқан басқа командалардан сіздің абзалдық тарапыңыз қандай болды? Білім тарапынан ба, яғни сол әмелиятта көрсетіп беруіңіздің нәтижелілігі үшін ба? Бұл жарыста бізде бірінші шарттен басып, жоғары балларды алғанымыз үшін бізге қарсылас командаларымыз онша балы турысында жете алған жоқ. Бұл біз орыннан басқа номинация береді. Бұл номинацияның біз 3 номинация алуға мәссар болдық. Атап айтқанда, жоғарыға арқандар шығу шартында біз командаларымыздан ең жоғары бал алғанымыз үшін хам команданың топардың аты хам ұраны жақсы болғаны үшін номинацияға ерістік. Хам тосқылар арасынан өтіп, жүгіріп келу шартында біз ең жақсы уақытқа ерскеніміз үшін номинацияға ерістік. Жарыс шумағы менен хам бізлерге қар түрлі қымбат баға сауғалар берілді. Бүгін уақыт тауып көрсетуімізге қатынасқан үшін сіздерге өз минаттаршылығымызды білдіреміз. Сол Қазақстан Республикасында болып өтетұғын жарыста да 1-ші орынды алып келіп, бізді қуантып және көрсетуіміздің мейманы болуға тілектеспіз. Қарақалпақ халқы әзел-әзелден өзінің әдебиеті, мәдениеті, көркем өнері менен дүнияға танылып келген. Соның ішінде милли суретлі өнері де өткен әсірдің 50-60 жылдарында раважлана бастады. Осы дәуірде көплеген художниктер өздерінің әжайып дүретпелері менен халық арасында танылып үлгерді. Олар милли колоритте құбылмалы реңдердің үйлесуінде шығармалар дүретті. Реңдер әлемінде өзінің ой-қиялдарын біз аңлап һәм аңламаған хадиселерді өзінің картиналарында түрлі реңлерде жазған художник Сәрсенбай Байбосиновтың минетлері халқымызға жақыннан таныс. Сларында халқымыздың милли мирасы сәулеленген. Бұл жағдайды Сәрсенбай Байбосыновтың натюрморт жанрында жазылған гүллер ямасы пейзаж жанрында табиаттың бейбаха байлықларын жазған картиналарында көплеп ұшыратуымыз мүмкін. Әлбетте, бұндай шығармалар әрбір тамашагөй қалбінде мақтаныш сезімдерін оятуы менен бірге рухи зауқ бағышлауы сөзсіз. Дүретушілер ешқашан тынып тыншуды білмейді. Олар мұдамы жаңа дүретпелер
хаққында ойлап, қиялында жетістіріп, уақияны көз алдына сәулелендіріп жүреді. Сәрсенбай Байбосынов үлкеміз бойлап саяхатқа шығып, табиат құшағында бірқанша этюдлар жазады. Ол жақында Самарқандта өткерілген «Шығыс апсаналары» деп аталған халықаралық пленарға қатынасып, ашық хауада апсанаға толы болған қаланың тарихи орынларында этюдлар. Пайызлы орынлардың бірі мына демалыс бағы. Бүгін ауа райы да жүзе адамға жағымлы, сондай хош бір таза ауа, сол жауыннан кейін бір жақсы бір уақыт болып тұрды. Табиаттың құбылыстары өзгеріп тұрады, себебі күндердің сол жазырама ыссы болғанмен ыссылықтан өзіне тән сұлулығы болады. Сол жаздың сұлулығын беруге мен ойлаймын, һәмме дөртуші құштар, себебі жаздың өзінің өзгешелігі, сұлулығы адамдар бір жағынан рахатландырады. Жақында Самарқанд қаласында дөрөтушілер жиналып, ол жерде мысалы халықаралық болғанда Россиядан, Кавказдан, һәм жергілікті Самарқанд, һәм Қарақалпақстанның дөрөтушілер бір топар дөрөтуші ұшырасу һәм жұмыс істедік. Самарқанд қаласында Шорсу галереясында со жұмыс істелініп болғаннан кейін есабат есабында көргізбе істелінді. Ол көргізбеден кейін кәсіпкерлерімізге сертификат, дипломдар һәм бағалы сыйлықтар тапсырылды. Атрапымыз гүлдеп атырды, соған гүлдерді, таңның атуын, күннің батуын, табиатымыздың өзгешелігін көрсетуге әрекет қылып, соңғы жұмыс істеп жатырмыз. Хақиқатында да туылған жердің гүзал табиаты, Қарақалпақ ауылдары, заманласыларының күнделікті тұрмысын күн сайын рауажланып атырған жұртымыз жамалы дөрөтушілердің басты темасы бола алады. Әсіресе жақынларының қуанышлы демлері, құбылмалы хауа райы, жауыннан кейінгі жағдай, яғни табиаттың физикалық низамы, атраптағы өзгерістерді художниктердің картиналарында тамашалаудың өзі-ақ адамға зауқ бағышлайды. Сәрсенбай Байбосыновтың картиналары, реңдердің өзара үйлесімі, жанрлық һәм тематикалық рәңбарәңдігі менен ажыралып тұрады. Художник дөрөтушілігінің дәстүрлі жылдарынан бастап реализм ұсынында картиналар жазды. Натура арқылы көплеген портрет, пейзаж, натюрморт жанрларында һәм түрлі тематикалық картиналар дөретті. Соңғы уақытлары оның ісілеу ұсылы өзгеріп, реализмнен қашқылап, тамашагөйлерді таңландыра тұғын картиналар жаза бастады. Бұнда художниктің қиялары көз алдында келтірген дүния, қоршаған атрапты бақылауы һәм сезуі, поэтикалық арман, сырлы ойлары палатноларға көшпекте. Дөрөтуші инсанның ойлаған ойы басқа, һәм істеу процесі басқаша болып кетеді. Себебі ол жерде дөрөтушінің қалемінен басқа оның өзі дүнияға деген көзқарасы, һәм өзіндегі көтеріңкілік жағдай көбінесе сол қиын болады. Негізінде жұмыстың өзі сондай ертектей болу керек. Сіздің өзіңіз не істеп жатқаныңызды білмеуіңіз керек. Егер краскілерді бояп санап қойсаңыз, көңілдегідей болып шықпайды еш уақытта. Соның үшін өзіңіз апсана болу керек, қалай реңді қойғаныңызды білмеуің керек. Соның үшін міне кеше Самарқандта болып өткен көргізбе, себебі ол жерде дөрөтуші инсан көріп тұрған затын емес, өзінше ойлаған пікірін, ойын, өзі сол табиатпен сөйлесіп тұрғанын көз алдында елестеп тұру керек. Себебі дөрөтуші көріп тұрған затын қағазға түсіру емес, өзіндегі тоқыған затларын, ойлаған ойын, сонымен өзі бірге қосылып сол жерде тұру керек. Көңіліңіз көтеріңкі болса, реңдерің өзіне өзі көтеріңкілі болып, сіздің қолыңызға жайғасады. Художник Сәрсенбай Байбосынов пайтақтымыздың әжайып орынларында жазған бүгінгі этюды да сәтлі болды деп ойлаймыз. Өйткені жауыннан кейінгі таза хауа, бұлттан кейін жарқырап шыққан құяш, тереклердің жасыл жапырақлары художникке біраз ілхам еш бергендей болды. Әлбетте, ең басысы еліміздегі күн сүріп тұрған тынышлық, адамлардың өмірден разы болып жасауы һәр бір дөрөтуші үшін ең жақсы тема бола алады. Бұндай темаларды Сәрсенбай Байбосыновтың картиналарында еле көплеп тамашалаймыз.
Мен бенде болған ман, сенің ұшқыңда. Ақшам аспаныңда ойнасы сағым, ол еш ұқсамайды мәзі сағымға, ол сөнбес көздерің, ана мәкәнім. Шайыр тәріплегендей ватан ұшқы менен жасау, оған садық перзент болу. Туылған жер үшін қызмет ету, сіз хәм бізге несіп етсін. Көрсетуіміз арқалы және жақсы тілеклер жетегінде көріскенше сау саламат болыңлар. Аман болыңыз, әзізлер.